Жаңа жыл мерекесі таяп қалды. Соған байланысты бүгінде қылқан жапырақты ағаштарды күзету шаралары күшейтіліп, облыс аумағында 27 стационарлық бекет пен 98 мобилі топ құрылды. Биыл қорықшылар мен тәртіп сақшыларының құрығына түскендер оңай құтылмайды. Заңмен қудаланып, 240 сағат қоғамдық түзету жұмыстарына тартылады, немесе 75 тәулікке қамалады. Мына қылқан жапырақты ағаштарды орманшылар 15 жыл бұрын отырғызған. Бүгінде ерекше күтімнің арқасында жасыл желектер еңсесін тіктеп, айналаға көрік беріп тұр. Қарағай мен шырша өзге ағаштарға қарағанда оттегіні көп бөледі. Сондықтан жазда оның саясында жүріп демалған денсаулыққа пайдалы, дейді 10 жылдық тәжірибесі бар қорықшы Өлмес Нұртазин. Жерлесіміздің айтуына қарағанда, соңғы жылдары тұрғындар табиғатқа жанашырлықпен қарайтын болған. Сәйкесінше жаңа жылдық ағашты заңсыз кесу фактілері де сиреген көрінеді. Куйбышев орман шаруашылығында мен 9 жылдан бері лесник болып істеп жүрмін. Енді мен орныққан кездерде халықта ақша болмады ма, сол кезде ұрлық болған. Джип, үлкен керемет машиналармен де кеп ұрлады. Қазір міне 2-3 жыл болды, халықта кішкене түсінді ме орманның керек екенін. Қазір ондай келе қоймайды. Сонда да бізге енді жұмысымыз сол болғасын күзетеміз. Жаңа жыл мерекесі таяп қалды. Соған байланысты бүгінде қылқан жапырақты ағаштарды күзету шаралары күшейтіліп, облыс аумағында 27 стационарлық бекет пен 98 мобилді топ құрылды. Соңғылары қорықшылар мен тәртіп сақшыларынан жасақталған. Олар орманды желтоқсанның 31-не дейін күзетпек. Комитетом утверждена заявка. Биыл Ауыл шаруашылығы министрлігі, орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитеті облыс аумағында 549 шыршаны кесуге рұқсат берді. Қылқан жапырақты ағаштар тек мемлекеттік мекемелерге сатылады. Басқа жағдайда шыршалар еркін сатылымға шығарылмайды. Бөлшек сауда орындарында қазір тұрғындарға ресейден әкелген ағаштар сатылуда. Оның бағасын тасымалдаушылар белгілейді. Осыған дейін шыршаны кескендер әкімшілік айыппұлын төлеп, оңай сытылып кететін. Биыл енді олай болмайды. Табиғатқа залал келтіргендердің бәрі оталған әр ағаш үшін заң алдында жауап береді. Яғни баукеспелерге қылмыстық жаза қолданылады. Сначала 2015 года, биыл бір топ шыршаны кескендер 29730 теңге төлейді. Оған қоса құқық бұзушыға сот шешімінен түрліше жазалау шаралары қолданылады. Мысалы, бір шыршаны заңсыз кескен адамға 300 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Немесе ол 240 сағат қоғамдық түзету жұмыстарына тартылады. Олай болмаған күнде 75 тәулікке қамауға алынады. Бір шырша табиғи ортасында 2 метрге дейін өсу үшін 15 жыл ерекше күтімді қажет етеді екен. Сондықтан оны 1-2 күнгі қызыққа бола отау қисынсыз деп есептейді тұрғындар. Мысалы, ол 15 жыл бойы өседі, кішкентай болып үлкен болғанша. Осы кесіп алғанда не пайда ол? Бір күнге ғана, былай айтқанда. Оны сосын лақтырып жібереді, пешке жағады. Оның қажеті жоқ, былай айтқанда. Тұрсын өші. Бізге ең көркем беретін осылар ғой. Екі аптаға сосын оны далаға лақтырады. Сол обал деп ойлаймыз. Өзіміз жасанды орындатамыз үйді. Осы күні бөлшек және көтерме сауда орындарында жергілікті жасыл желектерді өткізуге тыйым салынған. Сондықтан жасандысынан гөрі шынайы шыршаны құп көретіндері Ресейден жеткізілген қылқан жапырақты ағаштарды таңдап алуда. Оның өзінде де ел аумағында жасыл желекті сату үшін рұқсат қағазы болуы тиіс. Берік Қасен, Арман Жаманғозов, муниципалдық телеарна.